Өте қызықты. Иә. Алина, Арина, келіңдер, шай ішіп алайық. Жақсы, жүр. Ал біз келдік. Тамақ суып қалмай тұрғанда ішіп алайық. Туф, бүгін қатты шаршадық қой, иә, Алина? Иә, әпке. Енді біраз демалып алайық. Қайырлы түн. Жарайды, онда мен де жатайын. Саған да қайырлы түн. Ал, қыздар, тұрыңдар. Алина, Арина, тұрыңдар. Жарайды, апа. Арина, тұр енді. Қызым ау. Ту, Арина, тұрсайшы. Ту, жарайды, не болды? Менікі қайсысы? Бәрібір емес па? Иә. Қайырлы таң, інікешім, анашым. Бәріне қайырлы таң. Мына суретті Аринаға арнап салып жатырмын. Оған ұнайды деп ойлаймын. Не істеп жатсың? А, ештеңке. Не істеп жатсың? Қыстырғыш. Міне осы екен. Осыны іздеп жатқан ғой. Ту, осыны 2 сағат бойы іздеп жүрсем, мұнда жатыр екен ғой. Қайда барасың? А, мен бүгін қыздармен кездесуге барамын. Сенсіз кешір өтінем. А, жарайды. Ту, мен оған арнап сурет салып жатсам. А, ол болса басқа қыздармен қыдырмақшы. Онда суретті осы жаққа қоя салайын. Әке, маған ақша беріңізші. Қызым, ой, жарайды. Қанша керек? А, 1000 теңге. Міне. Бірақ қайда барасың, қызым? Мен қызыммен кездесуге барам. Ақшаны сол жаққа жасады екенсіз ғой. О, кеш өте күшті өтіп жатыр. Иә. Кездеспегелі көп болыпты ғой. Қойшы, кеше ғана кездестік қой. 1 минут. Анашым, не болды? Қызым, қайда жүрсің? Мен қыздармен кездесуге шықтым. Мен қазір уақытым аз еді, сол үшін кейін сөйлессек, қалай қарайсыз? Жарайды, қызым, кешікпей кел. Ән міндетті түрде ғой. Не болды? Жай, ештеңке емес. Кешімізді онда жалғастырайық. Мен келдім. О, Арина келді. Қызым, неге кешіктің? Жай 1 минутқа кешіктім ғой. Ой, қателесіп кетіппін. Мен онымен барып сөйлесем. Туф, шаршап кеттім ғой. Енді жата қалғым кеп тұр. Арина, қайда болдың? Туф, білесің ғой, не болды, Арина? Жай. Жақсы, мен қатты шаршап тұрмын. Жақсы, онда демалып ал. Ертең сөйлесеміз. Жарайды. Уақытым жоқ, ұйқым келіп тұр. Онсыз да әрең тұрмын. Жақсы, қайырлы түн. Жарайды, онда демалып ал. Мынау қызық ойын екен, ә? Кішкентай бала емессің ғой машина көретін. Ой, қызымыз қатты шаршап қалған ау деймін. Соншама қайда барды екен? Қыздармен кездесемін деді ғой. Онда Алина неге ертіп алмады екен? Жақсы, онда ұйықтайық, онда ертең көреміз. Ой, мен де шаршадым. Мен де ұйқым келіп тұр. Қайырлы түн.